Сәлем, достар! Бүгін біз ойнайтын жерге келдік. Паркке келдік, иә, демалуға. Достар, Тансұлу, Бексұлтан, Бейбарыс паркте демалуға келді. Бүгін демалыс. А ертең сабақ. Ертең уже сабақ. Біз қазір пойызға отыратын боламыз. Қай жердегі пойыз мынау? Неме пойыз бұл? Астанаға кететін пойыз ба, неме мынау? Иә, бүгін істемейді ғой, не, Мержан? Достар, біз осылай паркке келгенбіз ғой демалуға. И мына пойызға бірінші рет отырып көрейік дегенбіз. Остров жақтағы осындай пойыз бар. Мына пойызға отырасың да, осы жерден бастап қай жерге дейін барады, білесің ба, Тансұлу? Зоопаркке дейін барады, биологический центрге дейін барады ғой деймін. Бірақ бүгін немене? А? Істемей қалып пойыз. Бүгін выходной, кажется. Демалып жатыр, істемейді екен. Осындай екен пойыздың іші. Осылай тоғайлардың, орманның ортасында орналасқан. Істемей қалды, сол үшін басқа жерге кетеміз. Қайда барамыз? Білмеймін. Ары қарай неме бар, соны көруге кетеміз. Жоқ пойызға, өйткені істемей қалды. Бірінші рет отырайын. Қатты сөйле, естілмей тұр. Анау бітеліп жатыр. Иә, бүгін что-то ауырыңқырап тұр Тансұлу. Мына жақта көрейік, не бар екен. Қай жақта? Ана жақта. Жаңа не істедіңдер? Мынандайға отырдыңдар ма? Отырған жоқсыңдар ма? Күшті ғой. Рахат. Мына жерде міне осылай адамдар демалып жатыр. Так, осы жерге демалып алайық бергендер. Бексұлтан, Тансұлу. Мороженое жегім келіп. Пап, мороженое жейік па? Мына жерде мороженое жейтін жер бар ма екен? Балаларға мороженое алатын. Достар, біз демалып алдық. Енді ана жерде бір ойнайтын игровая площадкасы бар екен. Детский, соған барып көрейік жүріңдер. Ей, папа, соған кірейін деп жатыр ма? М? Соған кірейін деп жатыр ма? Иә. Жаңа мен қарадым, просто неинтересно деп кетіп қалдым. А, ішінде қатты ештеңе жоқ екен, осындай. Кішкентай горкасы пяти балаларға арналған. Жасмин. Жасмин. Мына Жасмин деген кішкентай гүл, біздің үйдегі. Кішкентай гүл. Тансұлуды тура обожает. Менің питомецім ол. Иә. Достар, бұл. Ой! Достар, біз Жасминді неге алып алдық бірге? Жасмин біздің осындай Цветочек. суымызды тасып жүретін адам керек. Суымызды осылай тасып жүреді ол. Тансұлу көтермейді, Бексұлтан көтермейді, Бейбарыс көтермейді, Жасмин ғана көтереді. Жасмин, сіз жұмысқа асығып бара жатсыз ба? Қайда асығып барасыз? Жұмысқа асығып барасыз ба? А, қайда жұмыс істейсіз сіз? Қайда жұмыс істейсің сен? Осындай ойыншықтар сатып тұр жолда. Жасмин бірақ ондай ойыншықтарға қызықпайды екен, достар. Өте шықты. Достар, мына жерде мынандай не тауып алдық. Мама, ана жерде домик тоже болды. Ішінде біреу бар ма екен? Көзі қысып кетпес. Ешкім жоқ ма? Бейбарыс, ішінде біреу бар ма? Білмеймін. Қайда? Әкелші, мен өзім отырайын. Ешкім жоқ. Ешкім жоқ дейді. Неме бар екен? Ана жерде біреуін көрдім. Неме көрдің? Тұр, ол жерде. Кішкентай. Қайсы? Ішінде. Нені? Кішкентай тышқан көр, малюсенький. Мынау торғайлардың үйі ғой, құстардың. Сынқаған ғой анау. Қайсысы? А, мынаны қараңдар. Үлкен Қалай мына торғай. Ау, Қарасай, анау қара. неме? Биік, ана андай ағаш. Биік. Сынық қой анау. Биік ағаш. Мынаны қарасайшы сен, одан да үлкен. Қисық қой еще. Достар. Ағашты құшақтап алыңдар. Ағашты құшақтасаңдар, күштерің көбейеді ғой, достар. Шыға аламын ба? А? Шыға аламын ба? Мына жерде пауктар тұрады екен ғой. Ағаштың қолы анау. Қайсы? Мам беріп отыр ғой былай. Пышақты ұстап алған. Труба ғой. Достар, труба ана. Қайсы? Әні, труба ғой ана. Ішінен не атып шығып жүрмесін тышқан. Мам, ана ағашты қарашы. Достар, ана ағашты Еба, қараңдар. биік қой анау. Анау жерде. Мына жерде биік ағаштар өседі екен, иә? Достар. Турникке тартылып берші достарыңа. Бексұлтан 100-ге дейін тартыла алады ғой, достар. Тансыл, тоже тартыла аласың ба сен? Кішкене тартып берейін. Қазір ана Достар, жақта. негізі мен тренировкаға қатысамын. Маған ана жақ. Турникке тартып көрсет енді, ал. Достар, маған ана жақ интересно болып тұр. Не бар екен? Ол жаққа бар көрген жоқпын даже. 1, 2, 3. Тез тартшы, қазір уақыт жоқ. 300 тартылды, достар, Бексұлтан деген. Бұл не деген сұмдық? Қалай істедің, Бексұлтан, сен оны? Жүр. Қайдағы 300? Қай жағы интересно дедің, Тансұлу? Маған ана жақ. Ол жақта не бар екен? Нешінші рет келіп тұрсыңдар мына жерге? Еба, ана жерден адасып Мен кетеміз ғой. екінші рет Мына келіп жаққа тұрмын. кетті. Или Кетіп қалсақ. Екінші рет. Адасып кетеміз ғой ана жаққа. Мен екінші рет келіп. Анан қараңдар, адамдар жүрген. Қайсысы? Ан. Несіп жүр? Жол бар екен ғой ана жерде. Ол жақта тоже жол бар екен, значит. Бұл деген қалай жөндейді бұл жер? Мен ойлап Шаршамайды. анандай нелер сияқты, видеоларда сияқты, ютубта былай келе жатады ғой походқа бәрі, былай сабақтар. Көрпе алу керек болды ғой, походта жатамыз рахаттанып. Көрпе алып жату керек еді дейді Бексұлтан, мына жерде жатқысы келіп тұр, достар. Бірақ мына жер мусор. Чипсы, сондай тамақ алсаң болады. Достар, ана қараңдар, анаға қараңдар. Неме тағы? Погода күшті болып тұр. Иә? Суық болды бүгін, лето сияқты. Қыс болса, бүйтіп қарды лақтырып, камераға лақтыра салсам болады. Типа лето сияқты. О, анан қараңдар, мына. Бейбарыстар мына жақта, олар бізден бірінші кетіп қалды. Бейбарыс, привет де. Жасмин шаршап қалды, достар. Суға түскім келіп отыр ғой. Суға түссе, күз екен ғой бүгін. Қазір күз мезгілі, күз мезгілінде суға түспейді. Мына жақта неме? Бізде пицца донер жеп жатыр. Бексұлтандар қарындары ашып кетті. Бексұлтан, сен сілекейің ағып кетіп жүрмесін мына жерде. Қарасайшы. Туған күн болып жатыр ма неме? Бәрі донер жеп жатыр. Бексұлтан, бері кел, Бейбарыс екеулерін, Тансұлу үшеулерін жарысасыңдар жүгіріп. Достар, Бексұлтан, Тансұлу үшеуі жарысамыз дейді. Оларға өйткені скучно болып кетті. Қай жерге дейін еді? Анау жасыл не тұр ғой, соған дейін. 1, 2, 3. Ең последний Тансұлу келді ғой деймін, иә? Маған дұрыс көрінбей қалды. Кім бірінші? Нешінші келдің? Нешінші келдің? Екінші. Тансұлу, нешінші келдің? Тансұлу үшінші келді. Достар, Тансұлу шаршап тұрмын дейді. Мороженое көріп қойдым. Сілекейім ағып кетті. Қой. Бексұлтан донорге де сілекей ағып кетеді, мороженыйға да сілекей. Мен де сілекейім ағып жатыр. Қой. Мам, есінде, мам, үйде болғанда күнде сілекей аға береді. Ештеңеге қарамаған. Донорсы бар қалған. Не, көлеңкемен жүрмедіңдер? Тағы жарысасыңдар ма? Тағы жарысасыңдар ма? Мен, мам, мен ол кезде ең артқа қалдым. Маш дегенде. Әке, сумкаларымды беріңдер маған. Достар, Тансұлу айтады, мен үлкенмін ғой, мен намысқа тырысамын, мен бірінші орын алу керекпін дейді. Бекос, әке, сен сумкаңды. Кім жеңіл қалады, сол жылау жоқ. Кім жеңіледі, жылау жоқ. Бейбарыс мына жерге тұрады, өйткені папасы айтады, Бейбарыс кішкентай, сондықтан честно болу үшін кішкене алдыға тұру керек дейді. Кім бірінші? Бексұлтан, нешіншісің? Екі. Бейбарыс, сен ше? Көрдіңдер ма, достар? Бейбарыс даже үшінші орын алса да жыламайды ғой. Ол өйткені жаңа екінші орын алған, көрдіңдер ма? Айтады, кім үшінші болды, үлкен мороженое алады деді. Вау, достар, папасы айтады, кім үшінші орын алды, соған үлкен мороженое алып беремін дейді. У! Көрдіңдер ма, достар? Бейбарыс жыламайтын болып үйреніп жүр. Мына жерде неме жатыр? А, жасап жатыр. А, Жасап отырған жоқ, ашып жатыр. Ол мотоцикл. Отырайық. А? Отырайық. Машиналар ма? Бебек. Соған отырғым келіп отыр ғой, мам. Бабылгам мен алдым. Мен мынандай бабылгам мен мынандай шоколад сырған. Достар, осындайға отырайық деп тұрмыз. Кім алдыға отырады? Мен алдық. Мен алдық. Достар, Бексұлтан андайға отырды. Отырдық. Бексұлтан артта келе жатыр. Еще алдымызда кішкентай адам отыр. Мен көпіріп жатыр. Байқам ба? Бексұлтан, байқам. Бейбарыс, сен неге тұрып тұрсың? Отырсайшы. Ей, Мержан. Отырасың ба жанына? Бейбарыс, Бексұлтан жанына отырасың ба? Білмеймін. Бексұлтан, тоқта. Бексұлтан, тоқта. Аға, қайда бара жатсыз? Аға, пока. Күшті кайф. Осындай нені бұрында отырып едік қой тоже. Сөйлеймін десем, білмеймін, достарға не сөйлейтін екен. Бексұлтан, пока. Күшті, друзья. Бексұлтан, сен қалып қойдың бізден. Сен драндулетіңмен қалып қойдың. Мынандай машинкамен, короче, достар, осы не жаңағы жерден бастап осы памятникке дейін ғана жүруге болады екен. 2000 теңге ма, иә? Иә. Өйткені ол үлкен. Ал Бексұлтан 15 минут жүруге болады, иә, Бексұлтанға? 1000 теңге. Келуге болады қыдырып. Таза ауа. Машина айдап, сол үшін.